Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Vessalatu ala nebiyyina. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin hadisin her namazından da aytamız. Bugün hadis İmam Buhari, Müslim, Cenni Nesai, Sahih Cenni Sunanlarına gelgen hadis. Hadiste Anas ibn Malik, Allah odan razı olsun, rivayet edildi. Ol kısı bulay dedi. Bir top sahaba Peygamberimiz Cübeylerinin üyüne gelip, Allah elçisinin sallallahu aleyhi ve sellem ğibadatı jayıl sıraydı. Ol kısı üyüde kalay ğibadat jasaydı. Müslümanlar anası, anaları Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin ğibadatlarını aytıp bergenden son, janağı sırap kelgen sahabalar beyine bir Allah elçisinin kulşılıkları az ekendi tüyled. Bırak bir-birine karab, ақиқатына ол кісінің әуелгі және кейінгі қателіктері, кемшіліктерін Алла Тағала кешірген Құранда сондықтан болар дегенге түйіп, сосын ішінен біреу айтады. Мен бұл күннен кейін барлық түндерді намазбен өткіземін дейді. Екіншісі тұрып, мен бұдан кейін барлық күндерді оразамен, ауыз бекітумен өткіземін дейді. Үшіншісі, мен ғибадатқа көңілім бөліну үшін бұдан кейін ешбір үйленбеймін, бойдақ өтемін деп шешеді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям ол кісілердің, сахабалардың осы айтқан сөздерін үйіне келіп естіген соң оларды басын қосып жинап айтады. Мен сендердің әңгімелеріңді естідім, бірақ алайда мен ораза тұтамын. Бір күндері ораза тұтамын, бір күндері аузымды ашып жүрем. Бір түндерде тахаджудқа тұратын болсам, бір түндерде ұйықтаймын. Ұйқының ақысын беремін және де мен үйленемін деп айтады. Ең соңында сөзін түйіндеп, кімде кім менің сүннетімді жақтырмаса, ұнатпаса, ол менің жолымдағы емес, менің үмметімнің қатарынан болмайды деп айтады. Бұл хадисте Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның ең көп қолданған негізгі басты ғибадаттағы үш сүннет айтылады. Біріншісі үйлену, екіншісі түнгі намаз тахаджуд. Және үшіншісі нәпіл ораза. Осы үш ғибадат сүннет болып саналатын. Және де бұл сүннеттерді орындауда орта жолды ұстану керектігін пайғамбарымыз үйретеді. Яғни тақуа боламын деп асыра жаңағыдай күнде ораза тұтқан да ол тақуалыққа жатпайтындығын және де түнімен әр күні тағажды оқыған ол тақуалыққа жатпайтындығын айтады. Алайда осы үш сүннет өте маңызды сүннеттердің бірі ғибадаттағы. Алла Тағала баршамызды ардақты пайғамбарымыздың сүннеттерін мейлінше көп орындайтын және де пайғамбарымыз орындаған сүннеттердің мән мағынасын ұғынып жасайтын мұсылмандардан етсін иншалла.